Сен кімсің, ей? Бұл менмін, балам. Әке! Әке! Сені қатты сағындым. Бұл сенсің ғой, иә? Жоға, сенің достарың ғой бәрін жасап жүрген. Сеніп қалдың ғой, мойындашы, сеніп қалдың, сеніп қалдың. Қане, жаным, біздің махаббатымыз үшін лақтыра ғой. Мынау біздің кешкі тамағымызға. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Жаным, арманым, сенсіз қайда барамын? Сағындым сені. Маржан, қазір сұмдық дауыл басталады. Қайдағы дауыл 40 градуста? Анау желге қарашы. Маржан, маған сенуің қажет. Әрине, сенемін саған. Дауыл күшею үстінде. Не болып жатыр? Футболкаңды бер. Футболка? Иә, футболкаңды тезірек, қане. Жарайды. Кеттік. О, сұмдық, жағдай қиын. Не болды? Роутер, сымыңды шеш. Не үшін? Көп сұрақты кейін қоясың. Барлығын қымтап жабу керек, жылдамдат. Кеттік, кеттік. Ең қауіпсіз қорғаныс. Қане, секір төсекке. Төсекке? Қане, сүңгі деймін. Жылыт мені тезірек. Маған жылыну қажет. Бәрі дұрыс болады ма? Менің ойымша, бізде бәрі керемет болады. Алло, досым, айтпа, үйлену деген қиын. Жауапкершілік бастан асады. Таң атпай мені баламен магазинге жібер. Сосын хабарласамын. Мені мүлдем ақымақ деп ойлайсың ба? Түннің бір уағында кетіп қалғаныңа жауап бере аласың ба? Ноутбугыңды ұмытып кетіпсің, айтпақшы. Алайда келмей ақ қоюыңа болады. Келсең, дәл ноутбук секілді сені де сындырып тастаймын. Жан, мен сенің артыңда отырмын. Кешірші, жаным, саған бұдан да жаңа ноутбук алып беремін. Goddamn, I fell in love with a bad bitch. You know that every time you leave me. Even though I know how men be talking. I just know that. Қайырлы түн. Енді дәл мұның не керегі бар? Сенбеймін саған. Мен тек таң атты ма көрейін дегенмін. I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're Қарным ашты. Күте тұрайық. Кімді? Менің ағаларымды. Түкіргенім бар. Бірақ Не ал, не айтасың? Бірақ Ешқандай бірақ емес. Жаныңның барында ас үйге бар да, маған тамақ құй. Су алып жіберші. Әрине. Сосын тамақты да ұмытпа. Жарайды. Жарайды. Қаңғыбас парақшаға тіркел. Despacito.